мүмкін оны сіз бір жасырып, бір тосын сый жасап халыққа дайындап жүрген шығарсыз. Бірақ мен шет жағасын байқап қалдым. Жинақтаймыз 2 деген кітаптың ақырында бастамасын бастап кеттіңіз ғой. Бизнеске бағыт 2. Бизнеске бағыт 2 ма? 2, иә. Ол жерде мынандай не болды? Көп адам кәсіп бастап жатыр ғой. Оқыды, кәсіп бастап жатыр, ақша жинап жатыр. Енді сол қарапайым қазақтың өмірінен ол жерде мен айтқаннан гөрі, мысалы, сіз мені оқи жүріп, кәсіп бастасаңыз, солардың өмірі жайлы. Не, бұл жерде енді көбінесе оқиғалар, оқиғалар жерде, көбіне бізде андай ғой, негатив көп. Сия алмаймын, қолымнан келмей, жасай алмаймын, таныс керек, шанс керек. Жоқ. Мысалы, қарапайым үйде отырып, мысалы, мен оқырмандардың арасында Күміс деген ханым, Күміс ханым деген логинмен Күміс апай бар. Астанада тұрады. Пандемия кезінде пирожки сатып миллион тапқан. Пирожки сатып. Пирожки сатып, міне ол. Логинов Күміс, Нижний Правел ханым деп тұрады, сенбесеңіз. Қазір кішігірім бизнесмен. Қазір бизнесмен. Одан кейін сол пандемия кезінде ол кісі пирожки сатып жүріп, Қызылордаға самолетпен ұшып барған, өмірінде бірінші рет самолетке отырды. Баласы 11-ші класта ОБТ-ға дайындалған кезде соның курсының ақшасын төледі. Сол пирожки сатып жүріп, одан кейін баласына велосипед алып беріп, мынау неге Көктал жақтан былай қарай Шанхайға дейін неге жол бойы велосипедке мініп алып, магазиндерге пирожки таратады. Міне, көрдіңіздер ғой, тірі адам тіршілігін жасау керек деп Астанада біздің. Сол баласы неге түсті? Еуразия ұлттық университетіне грантқа түсті. Мінекей, қазір студент. Бұл жерде міне осындай оқырмандардың өмірінен міне сен де жасай аласың, сен де істей аласың деген бағыт-бағдар беру. Үлгіретінде жазып, иә. Аслан деген жігіт бар, мүмкіндігі шектеулі, өзі инвалидный коляскада отырады Астанада. Әйелі, жұбайы жансая, оны енді қолдау білдіреді. Біз ол кісіні тоқыттық, үйреттік, мына вышивкаға дейді ғой. Өзі машинкасын алып, үйде қазір вышивальный тігінмен айналысып, бүкіл Қазақстан бойынша сыйлықтарын нетіп отыр. Сол жақында бір бөлмелі адамға екі қолға бір күрек табылады дейсіз. Өзі инвалид. Бір бөлмелі үйінен екі бөлмелі үйін жасап отыр мысалға. Сондықтан осындай өмір, осындай бизнеске бағыт деген қаншама адамның өмірі өзгерген. Ол жерде менің өмірім емес. Осы уақытқа дейін жаңа бизнеске бағыт деген кейбір жерде менің өзімнің мысалдарымды, Инстаграмды қалай жүргіздім, Инстаграм арқылы да ақша табуға болады, бүйту керек, сүйту керек деген дүниелерді айтсам, а мына жерде өмірі жарқын жаққа өмірі жарқын жаққа өзгерген қазақтардың өмірі жайлы басталып кетті. Нақты факт дәлелдермен келтіріп. Міне, логина тұрады, мен ол әңгіме өтірік болса кез келген уақытта жаза алады. Шын ба, мынау рас па, өтірік па, қалай деген сияқты. Сондықтан тірі адам тіршілік жасау керек, ақшасы бола ма, той жасасын ары қарай.